Бір адам, ол адамның үш арманы болыпты. Жалақысы көп жұмысым, сұлу әйелім және әлемге танымал адам болсам деген. Бір күні ол адамды ірі компанияға жұмысқа шақырыпты. Сұхбаттасуға келе жатады. Күн аяз, жер тайғақ. Асығып келе жатқанда, алдында кетіп бара жатқан егде жастағы адамның тайып құлағанын көреді. Мас шығар деп ойлайды да, жанынан өтіп кетеді. Сұхбаттасуға кешікпей келеді. Бірақ бәрі сәтсіз болып, армандаған қызметке қол жеткізе алмай қалады. Бірде кешкі қаланы серуендеп жүріп, көше әртістерінің қойылымына тап болады. Көрермен көп емес, бірақ қойылым өте көңілді, қызықты өтеді. Көргендер дән риза, ду қол шапалақтарын аямайды. Үйлеріне кете бастаған кезде бұның иығынан біреу тартады. Қараса, жаңа қойылымда кемпір болып ойнаған әртіс екен. Ол қойылым ұнаған-ұнамағанын сұрастыра бастайды. Бірақ бұл адам әңгімелескісі келмей, қашқақтап тезірек кетіп қалады. Тағы бір жаңбырлы кеште досының туған күннен қайтып келе жатады. Қатты шаршағаны соншалық, ыстық суға жуынып, тезірек жатып ұйықтаса деген ой ғана болды санасында. Үйіне жете бергенде біреудің жылаған даусы естіледі. Осы адамның үйінің алдындағы сәкиде бір әйел жылап отыр. Қол шатыры да жоқ. Қараңғы түнде жалғыз өзі. Үйіне беттеген адамды көріп көмек сұрайды. Отбасында қиындық болған екен. Оған қайғы мұңын бөлісер бір адам керектігін айтады. Адам ойланып қалады. Бірақ жылы төсек пен ыстық суға түсемін деген ой жеңіп кетеді. Әйелге назар салмастан үйге кіріп кетеді. Ақыры дәм-тұзы таусылып о дүниеге аттанады. 7 қат көкке жеткен соң адам Жәбірейіл періштені кездестіреді. Екеуі аспандағы әткеншекте отырып әңгімелеседі. Ешкімге керексіз, сұрықсыз өмір сүрдім. 3 арманым болған еді. Бірі де орындалмады. Әттең, дейді адам. Сонда Жәбірейіл періште: солай ма? Досым-ау, сен бақытты болу үшін мен бәрін де істедім ғой. 3 арманыңа да жол салдым. Мүмкіндік бердім. Саған тек көзіңді, қолыңды, жүрегіңді ашу керек еді. Қайтып қашан? Дейді адам. Аязды күні құлап қалған адам есіңде ме? Ол сен сұхбаттасуға бара жатқан ірі компанияның иесі еді. Сен қолыңды созып, көмек көрсетсең, мәселең шешіліп тұр еді. Әртіс кемпір ше. Кемпір болып киінген, сұлу әрі жас қыз еді. Сені көріп бір көргеннен ғашық болды. Келешектерің жарқын еді. Бала-шаға ескірмейтін махаббат. Сен тек көзіңді ашып қарасаң жеткілікті еді. Жаңбырлы түні жылаған әйел ше. Ол жаңбырдан емес, көз жасына малмаңдай су болды. Жалғыз өзі сені күтіп отырды. Оның мұңын тыңдап, қайғысын естісең, жанына демеу болар бір-екі ауыз сөз айтсаң, жүрегіңмен өзгенің қиындығын сезе білсең, сол да жеткілікті еді. Ол әйел талантты жазушы еді. Үйінде бір қиындық болып, соның салдарынан көше кезіп кеткен. Бір ауыр сәтте тұрған. Сен жүрегіңді ашсаң, ол сен туралы кітап жазар еді. 3 арманың да орындалар еді. Сен мен берген мүмкіндіктерге бейтарап болдың. Сондықтан бақыт саған келмеді. Адам қатты күрсінеді. Екеуі айлы соқпаққа түсіп, жұлдызды кеңістікке сіңіп кете барды. Ал оқырман, сізге мына әлем не берді? Бақыттың бет-пердесі құпия екенін ұмытпағайсыз. Әңгімені аударған Шынар Әбілда.